Мемлекет басшысы бас прокурорды қабылдады. Берік Асылов Абай облысындағы өрт дерегі бойынша қозғалған қылмыстық іске қатысты тергеу амалдары жөнінде баяндады. Құқық қорғау және арнаулы органдардың тәжірибелі қызметкерлерінен ведомствоаралық жедел тергеу тобы құрылған. Оның қорытындысы бойынша лауазымды тұлғалардың әрекеттері мен әрекетсіздігіне құқықтық баға берілді. Сонымен қатар бас прокурор президентке қылмыстық ахуал және қылмыстық құқықтық саладағы азаматтардың конституциялық құқықтарын сақтау үшін қабылданып жатқан шаралар туралы айтты. Кездесу соңында мемлекет басшысы Абай облысындағы өрттің мән-жайын объективті түрде тергеу маңызды екеніне тоқталып, еліміздің әлеуметтік және экономикалық салаларындағы заңдылықтың сақталуын қамтамасыз ету жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді.